Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Армысыздар, «Магия кухни» арнасында ауа райы болжамы. Сіздермен Казахстан Медиа Академиясы және де мен, Нурбол Акешпай. 8-ші сәуірге арналған ауа райы туралы білейік. Ал соңында мен сіздерге үрме бұршақ адам ағзасына денсаулыққа пайдасы туралы айтып беремін. Каспий жағалауында орналасқан Әсем қаласында, Порт Актауда жексенбі күні аспан ашық, жауын-шашынсыз. Күндізгі температурасы +14, +16 градус, түнде +8, 10 градусқа дейін жылынады. Ақтөбеде күн бұлтты, жаңбыр болуы мүмкін. Күндізгі ауа көрсеткіштері +5, +7 градус, 0-ден жоғары, ал түнде 0, -1 градусқа дейін суықтайды. Атырауда 8-ші сәуір күні күн ашық, жауын-шашынсыз, термометр көрсеткіштері күндіз +12, 14 градус, түнде 1, 3 градус, 0-ден жоғары болады. Балкаш қаласында аспан жеңіл бұлтты, күндізгі ауа температурасы +7, +9 градусқа дейін жылынады. Түнде +1, +3 градусты көрсетеді. Екібастұз қаласында жексенбі күні күн бұлтты, жаңбыр күтілуде. Күндізгі ауа температурасы +5, 7 градусқа дейін көтеріледі. Түнде 0, -1 градусқа дейін суықтайды. Жезқазғанда күн шамалы бұлтты, жаңбыр болуы мүмкін. Ауа температурасы күндіз +6, +8 градус, түнде 0, 1 градусқа дейін көтеріледі. Ал Көкшетауда аспан бұлтты, қар жауы мүмкін. Ауа райы күндіз +5, +7 градус, түнде 0, -2 градусқа дейін суықтайды. Жолда байланыздар, мұз болуы мүмкін. Орал өзеңінде орналасқан Батыс Қазақстандағы Орал қаласында күн ашық. Күндіз термометр көрсеткіштері +8, 10 градусқа дейін жылынады. Түнде 0, 1 градусқа дейін 0-ден төмен болады. Еліміздің ірі металлургиялық орталығы Өскеменде күн бұлтты. Таңертеңнен бастап жаңбыр жауады. Ауа температурасы күндіз +15, 17 градусқа дейін көтеріледі. Түнде +2, 3 градус 0-ден жоғары болады. Жолда байланыс, тұман болуы мүмкін. Геомагнит өрісі тұрақты. Ал Павлодарда 8-ші сәуірде күн бұлтты, қарлы жаңбыр күтілуде. Күндіз +7, +9 градус, түнде 0, 1 градусқа дейін көтеріледі. Атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 750 мм. Солтүстік Қазақстан облысының орталығы Петропавл қаласында 8-ші сәуір күні күн бұлтты, қар болуы мүмкін. Күндіз 0, 1 градусқа дейін жылынады. Түнде -1, -2 градус аяз болады. Ауа ылғалдылығы 90%. Карагандыда алдағы тәулікте аспан бұлтты, жаңбыр күтілуде. Термометр көрсеткіштері күндіз +1, 2 градус, түнде 0, -1 градусқа дейін аяз болады. Геомагнит өрісі тұрақсыз. Косанай қаласында жексенбі күні күн бұлтты, таңертеңнен бастап қарлы жаңбыр күтілуде. Ауа температурасы күндіз +2, +4 градус, түнде 1, 3 градус, 0-ден төмен. Ауаның ылғалдығы 90%. Жолда байланыздар, мұз болуы мүмкін. Кызылордада күн ашық, жауын-шашынсыз. Күндіз термометр көрсеткіштері +13, +15 градус. Түнде +1, +3 градусқа дейін жылынады. Геомагнит өрісі қалыпты. Еліміздің шығыс бөлігі Семейде күн салқындайды. Аспан бұлтты. Күндізгі температура +6, +8 градусқа дейін жылынады. Түнде 0, +2 градус. Геомагнит өрісі қалыпты. Жетісудің орталығында орналасқан Талдыкорган қаласында 8-ші сәуір күні күн бұлтты. Жаңбыр жауы мүмкін. Термометр көрсеткіштері +13, 15 градус. Түнде +4, 6 градус 0-ден жоғары көрсетеді. Талас өзені бойында орналасқан тарихи Тараз қаласында аспан аздап бұлтты. Күннің бірінші бөлігінде жаңбыр жауы мүмкін. Күндіз +13, 15 градусқа дейін жылынады. Түнде +4, 6 градус 0-ден жоғары болады. Шымкент қаласында 8-ші сәуір күні жеңіл бұлтты, жауын-шашынсыз. Күндізгі ауа температураның көрсеткіштері +12–14 градусқа дейін көрсетеді, ал түнде 3–5 градус 0-ден жоғары болады. Еліміздің ең ірі шаһары Алматыда 8 сәуір күні күн бұлтты, жаңбыр күтілуде. Термометр көрсеткіштері күндіз +11–12 градус, түнде 1–3 градус 0-ден жоғары. Геомагнит алаңы тұрақсыз. Астанада жексенбі күні аспан бұлтты, қарлы жаңбыр күтілуде. Термометр жолақтары күндіз +2–4 градус, түнде 1–2 градус 0-ден жоғары болады. Ауа ылғалдылығы 90% құрамақ. Кез келген ауа райында өзіңізге қамқорлық жасаңыздар. Ас қабылдаудың қалыпты және тұрақты ғана емес, сонымен қатар әртүрлі болуы керек. Апталық ас үлесіне үрме бұршақтарын қосыңыз. Бұршақтар адам ағзасына қажет барлық заттардың жемістерін қамтиды. Оның құрамында ет пен балық түріндегі ақуыз бар. Атпас бұршақ протеиндері оңай және тез сіңеді. В дәрумендері каротин, фолий қышқылы, CAE, мырыш, темір, магний, калий, кальций, хром сияқты минералды компоненттер бұршақ бауыр мен бүйрек аурулары үшін қабылданады. Ол метаболикалық процестердің жұмысын қалпына келтіре алады, қант құрылғын тұрақтандырады, ас қорыту жүйесін қалыпқа келтіреді. Бұршақ адам ағзасының көптеген инфекцияларға қарсы тұруын арттырады. Сонымен қатар ол бірдей тазалау қасиеттеріне ие. Сіздер үшін ауа райы болжамымен Казахстан Медиа Академиясы және де мен, Нурбол Акешпай. Сау саламат болыңыздар. Вы симпатичны, талантливы и харизматичны? Мечтаете освоить навыки ведущего и блистать на телеэкранах? Казахстанская Медиа Академия приглашает вас в старшую группу курсов «Ведущий интервьюер» и «Ведущий прогноза погоды». Приглашаются желающие старше 25 лет. В программе обучения уроки по технике речи, ораторское и актерское мастерство, работа над экранным образом, развитие навыков общения перед телекамерами, тренинги личностного роста, мастер-классы со звездами и, конечно, настоящие съемки и зрители, которые увидят вас в настоящем телеэфире. Запись на кастинг по телефону в Алматы 317 19 86. Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня».